Атырау облысындағы Бүдене ауылында еліміздің өзге елді мекендерінде кездесе қоймайтын ерекше сурет галереясы бар. Аядай ғана мәдениет ошағын кәсіби білімі жоқ қылқалам шебері Тілек Халин ашқан. Табиғи дарынның туындылары ауыл халқына рухани азық сыйлап келеді. Өнер иесінің еңбегі әлемдік деңгейде де жоғары бағаланып жүр. 70 жастан асқан суретшінің бекзат өнері ауылдың қоңырқай тірлігімен біте қайнасып жатыр. Қылқаламды бала күнінен сергеткен, шабытты дархан даладан алады. Арнайы білімі жоқ, бірақ жас күнінде талаптанып, Мәскеудегі өнер институтын 2 жыл пошта арқылы қашықтан оқыған. Кейін мектепте бейнелеуден сабақ берген. Жүздеген картинаны өмірге әкелді. Туындылары талайдың таңдайын қақтырып жүр. Ауыл деп айта керек. Ол ұлы дала. Мен ұлы даланың рухымен жұмыс істеймін мүмкін. Кім білді? Мастерскойым жоқ, шеберханам жоқ. Ондай бәлкі шалқайып отырып жұмыс тап көрген жоқпын. Аға. Үй жағдайында жасадым ба? Соның өзінде бір талай түгін шығардым. Ауыл халқы үшін ашылған галереяның жұмыс істеп тұрғанына 5 жылға жуықтады. Шығармашылық орталыққа түрлі жанрды қамтитын ірілі ұсақты 70-тен астам туынды қойылған. Талөткел деген мына ауылымыздың тоғай жағындағы берілген жері өте керемет бейнеленген. Ағайдың жалпы табиғат туралы туындыларын жақсы бағалаймын. Ауыл тұрғындарының барлығы да ағайдың осы өнеріне барлығына да тәнтіміз. Тілек Халин толғауы терең тарихты қағаз бетіне түсіргенді жақсы көреді. Ақындық өнері де бар. Бүгінге дейін 5 өлең кітабы жарыққа шықты. Еңбегі бағаланып, Мәскеуде өткен бүкілодақтық шығармашылық конкурстың лауреаты атанды. Махамбет атындағы сыйлыққа да ие болды. Туындылары Түркия, Италия, Германия асқан. Жақында Өкініш деп аталатын картинаны салып бітірді. Онда Махамбет батырды бейнелеген. Мұнда енді батырдың мына қандай күйзелісте жүрген көңілі. Сон бергі тұрсын ба? Көзіне қарасаңыз болды. Көзінде батырдың мана іш құса боп жүргенге жол. Суретші тәуелсіздік мерекесіне орай ауыл халқының назарына қазақия рухы деген туындысын ұсынғал отыр. Өнер иесінің бастарманы дарынмен өзі туған ауылды әлемге таныту. Ол үшін қазіргі галереяның заңдастырылғанын қалайды. Әрі кең жер бұйырса дейді. Өйткені оның әлі де тасада қалып шаң басып жатқан ғажап туындылары жетерлік. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық арнасы, Атыраудан.